Бүгінде Түркістан облысында халықтың 93% интернет желісімен қамтылған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстық цифрландыру, мемлекеттік қызметтер көрсету және архивтер басқармасының басшысы Әсет Абдырханов мәлімдеді. Жалпы өңірде қанша ауыл ғаламторға қосыла алмай отыр, оған не себеп? Тілші тарқатып айтады. Түркістан облысында 831 елді мекен бар, оның 654-і 3G және 4G мобильді интернет желісіне қосылған. Өңір халқының санына шаққанда халықтың 93% ғаламторға қосылған, дейді сала басшысы. Тарқатып айтайық, 217 ауыл жоғары сападағы 4G интернетіне, 437 елді мекен 3G интернетіне қосылған. Өкіншісі, 177 ауыл тұрғыны дамыған заманда ғаламтордың қызығына қол жеткізе алмай отыр. 1 942 542 адам бізде сапалы байланыспен қамтылып отыр. Бірақ өздеріңіз білесіздер, бізде тағы да енді таулы аймақта, шөлді аймақта елді мекендер бар. Оның саны 145 658 адам, 177 ауылды елді мекенде мүлдем байланысы жоқ қазір таңда. Оны ішінде 115 ауылды елді мекені кәдімгідей байланыс бар, ұялы телефонмен хабарласуға болады, бірақ мобильді интернет жоқ. Ал 62 ауыл елді мекенде мүлдем байланыс жоқ, яғни телефонмен де қоңырау шалуға қазіргі таңда мүмкіншілік жоқ. Аталған 62 елді мекеннің 43-і министрлікпен айқындалған талаптарға сәйкес келмеуіне, яғни халық санының аздығына байланысты ұялы байланыс операторлары базалық станция орнатудан бас тартып отыр. Қалған 19 елді мекенді алдағы жылдары ұялы байланыс операторларының лицензиялық міндеттемелеріне енгізу пысықталып жатыр. Республикалық және негізгі облыстық жолдарында көп жерде интернет нашар. Жолда әртүрлі оқиғалар болады. Мысалға, көліктер сынып қалады, байланыссыз қалып қалатын өте көп оқиға тұр. Енді дамыған елдердің қатарында жүргіміз келеді. Сол енді республикалық және ең маңызды облыстық жолдарының барлығы осы жоба аясында қамтылатын болады. Жалпы 4737 шақырым жол бізде осы жоба аясында қамтылатын болады. Жалпы Түркістан облысы бойынша сапалы интернетпен қамтуды қажет ететін, бірақ техникалық мүмкіндігі жоқ 134 елді мекен бар. Қазіргі уақытта осы елді мекендерді сапалы интернетпен қамту мақсатында салалық министрлікпен және Түркістан облысы әкімдігі арасында жол картасын бекіту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Басқарма басшысы тұрғындарды сапалы интернетпен қамту жұмысы бойынша қолжетімді интернет ұлттық жобасы әзірленіп жатқанын айтты. Соның арқасында 2027 жылы Түркістан облысы тұрғындарының 99,8% 5G ғаламторына қосылады. Күнту Арынбек, Әли Мәлік, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.